Арнамызға жаңа қосылған көрермен болса, армысыздар дейміз. Адам баласы өзінің қашан бұл өмірмен қош айтысатын білмейді. Дәм тұзының таусылар уақыты тек бір Аллаға ғана аян. Бірақ иман келтіру, тәубеге келу қай кезеде кеш емес. Асыл дінімізге бойырып, бес уақыт намазға жығылу үшін себепті немесе кәрілікті күтудің де қажеті жоқ. Күнәһар екенмін деп түңіліп қоғамға кінәрат жасаудан да аулақ болыңыз. Себебі жаратушы иеміздің мейірімі шексіз дейді шариғатта. Ал біздің бір білетініміз өлім, ажал құшу, ақиқат. Дүниеден өткен адамды жер қойынына тапсыру да заңды. Ал көрермен қауым, сіз қабір азап жөнінде не білесіз? Қабірге зиярат ету қаншалықты құптарлық қадам? 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Хабарласып, сауалға жауап берсеңіз болады. Қазір сіз ойыңызды түйгенше, мен кезекті жерлестеріміздің арасында жүргізілген арнайы сауалнамаға беремін. Істеген әрекеттерім туралы. Кенде жаратушым кім екенін қояды. Жаратушы бір Алла. Мұсылман, діні мұсылман деп жауап берем. Басқа білмеймін. Бұдан хабарым жоқ. Кімсің, мұсылмансың ба деген сұрақ қойылады деп айтылады. Кімнің құлысың деп. Әрине Алланың құлымын деп жауап беріледі. Бұл дүниеде не жаратушың кім? Бес уақыт намаз оқыдың ба, оқымадың ба дегендей. Бұған кезде жауап берерім. Алмала. Ішім бармаған қабір азабына. Барғандар. Барған адам есімеп бірақ. Дінің кім? Не, жаратушың кім деп айтады? Тағы. Дінге қатысты сұрақтар қояды ғой өзім ба? Дінім мұсылман, жаратушым бір Алла Тағала деймін. Не? Тағы. Көп білмейді кім әлі. Ислам дінінің сенімі бойынша осы екі дүниенің арасында барзақ әлемі бар. Ол қайтыс болған адамдардың ақыр заман басталғанға дейін болатын орны. Оны қабір әлемі деп атайды. Сондай ақ қабір о дүниеге өткен және кірер есік. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам әлбетте қабір ақыреттің алғашқы мекені деген. Дайынсың ба? Қызық. Адам баласы өлім туралы әңгіме ести қалса, дәл сол сәтте бір тұстан өлім келіп әкететіндей үрейлене бастайды. Жоқ, өлімнің келуі біздің еске алу алмауымызға байланысты емес. Ол белгіленген уақытта, белгіленген мекенде ешбір кешігусіз жетеді. Елестетші, саған арғы күні фәниден кететінің туралы хабар жетті. Сен ертеңгі күннің бұл өмірдегі соңғы күнін екенін анық білесің. Арғы күні шынымен де о дүниелік боласың. Бәтті. Сенің көзіңнің қарасы тас немесе мұз сияқты өте суық. Өміріңнің соңғы сәтінде кімнің қолынан ұстар едің? Сол соңғы сәттегі тынысың мен көзқарасыңды көз алдыңа елестетші. Өлімге сенің туыстарыңның сенсіз не істейтіні, сенің не істеп үлгермей қалғаның да, дайындығың да маңызды емес. Сен бұл өмірге келген күні бақиға қайтатын жолдамамен туылғансың. Және ойламаған сәтте бұл қоғамнан шығып кетесің. Қайта келмейсің. Өлім таңдау мен талғауға мұқтаж емес. Оның тек бір ғана таңдауы болады. Ол таңдау сен. Өзіңнен сұрап көрші. Сен қашан өлімге дайын боласың? Қашан? Еш қашан. Өзіңнен тағы да сұрашы. Өлгеннен кейін өмірдің барына сенесің бе? Соған дайындалып жүрмедің? Фәни мен бақидың шын бағасын білесің бе? Қайсына көбірек көңіл бөлесің? Шынымен де соңы өліммен аяқталатын бұл өмірдің қызығынан ләззат алып, тоқтаусыз рахаттана берем деп ойлайсың ба? Сені жоқтан бар еткен Алла Тағала айтты. Алайда сендер осы өмірді артық көресіңдер, ал соңғы мәңгілік өмір қайырлы әрі тұрақты. Ағла сүресі 16-17 аяттар. Егер де сен шынайы сенушілерден болсаң, егер сен мұсылман болсаң, онда сенің негізгі мақсатың өлімнен кейінгі амалы жоқ, есебі бар өмірге Раббыңның алдында тұруға дайындалу болу керек. Нағыз ақылды адам өлімді әрдайым ойлайтын, оған бар шама шарқынша дайындалушы ғана.
Арнамызға жаңа қосылған көрермен болса, армысыздар дейміз. Бүгін біздің студиямызда қонақта қаламыздағы Әлбір Әлмешінің бас имамы Темір Оралбайұлы аға. Студиямызға қош келіпсіз. Рахмет. Тақырыпты өзіңізде байқап отырсыз, көріп отырсыз. Айтыңызшы, осы өмір адам баласы дүние есігін шырытып ашқан кезде, яғни бұл өмір сынақ дейді. Ал о дүниелік болғанда адамның денесі, тәні жер қойына тапсырылады дейді шариғатта. Ал дәл осы қабірға жайғастырудың да өзінік талап ережесі болады екен. Осы жөнінде ойсайықшы. Сұрағыңыз өте орынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях. Ассалату вассаламу аля расулиллях. Амма баъд. Қасиетті Құран кәрімді Аллах Тағала күллі нәпсін зайқатул мәут, яғни әрбір жан иесі өлімнің дәмін татады деп келтіреді. Өлім ол ақиқат. Аллах Тағала әрбір жаратылыстың соңын осы өліммен тындырады. Яғни өлім ол жоқтық емес, шіріп біту емес, жоқ болып топыраққа айналып кету деген сөз емес. Өлім ол бір қақпа. Яғни ол қақпа арқылы біз берзах әлеміне, берзах әлемінен ахиретке, ахиреттен жұмаққа немесе тозаққа кететін Аллах Тағала осындай бір тәртіп ережені заңдық ретінде орнықтырған. Оны қасиет Құран кәрімде сөзбе сөз айтылған. Ардақты пайғамбарымыздың хадистерінде де келтіріледі. Жалпы өлімнен кейін оны мәйітті жуу, яғни ғұсыл құйдыру дейді, яғни түгел толығымен тұла бойын шомылтыру, жуындыру. Сосын барып оны шариғатта ақ кебінге орау. Ақкебінің өзінде ережесі бар, тәртібі бар. Ол ережеге сәйкес барлығын нақты тәртіптермен орап, сосын оны ел болып, жамағат болып, халық болып жаназа намазын оқу. Жаназа намазында ол мәйітке барша мұсылман қауым дұға ету. Аллах Тағала ол кісінің күнәсін кешірсін деп, Аллаға біз ізгі ниетпен дұға етеміз. Ол біздің міндетіміз. Сосын оны апарып жерлейміз. Апарып жерлеу рәсімі әрине жерде лақ дейді. Лақ деген ол қабірдің өзінде мәйітке арналайы жасалынатын орны. Сол орынға сәйкестендіріп, оны апарып жерлейміз. Жерлеп, оны топырақпен көмеміз. Ол әрине біз жерден жаратылдық, топырақтан жаратылғанбыз. Адамның тұла бойындағы барлық элементтер топырақта да бар екен. Аллах Тағала осыны қасиетті Құран кәрімде біз сендерді топырақтан жараттық, және топыраққа қайтып оралдырамыз, сонда қиямет күні ол топырақтан сендерді қайтадан шығарып аламыз дейді. Бұл мәселе топыраққа қайтарылу ол ең хайырлысы. Аллах Тағаланың әмірі пайғамбарымыздың өсиеттерінде біз осы өсиеттерді бұлжытпай орындаймыз. Қасиетті Құран кәрімде қабір азабы жөнінде не айтылған, онда қандай сауалдар қойылады? Себебі бүгінде өзіңізге де белгілі, қоғамда алып қашпа әңгімелер көбейіп кетті. Тіпті ғаламтордың өзінен түрлі бейнелерді көріп жатамыз. Сұрағыңыз өте орынды. Қасиетті Құран кәрімде, ардақты пайғамбарымыз сүннетінде және де ақида біздің наным сенімімізде қабір азабының бар екеніне біз иман келтіреміз. Ардақты пайғамбарымыз өзінің хадисінде көптеген дәлелдер. Аға, сөзіңіз аузыңызда, арнамызға хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирде тыңдап отырмыз сізді. Ойыңызды қайта түйіп хабарласасыз деген үмітте жоқ емес. Біз тікелей эфирдеміз. 21-44-50 байланыс телефонымыз. Жалпы жаңағы қабір азабы ол ардақты пайғамбарымыздың хадистеріне көптеп келтіріледі дәлел ретінде. Бір оқиғасын айтып берейін. Бірде пайғамбарымыз сахабалармен бара жатқан кезде екі қабірдің басынан өтіп жатады. Сонда пайғамбарымыз бір ағаштың шыбығын алып бір қабірдің басына қондырады, екінші шыбығын алып екінші қабірдің басына қондырады. Себебін сұраған кезде бұл екеуі қазір қабір азабын шегіп жатыр деп келтіреді. Ол біздің Бұхари және Муслим және көптеген хадис имамдар жеткізген риуаят. Біз бұл риуаятты негізге ала отырып, қабір азабының бар екендігін біз не істейміз, дәлел ретінде келтіреміз. Аллах Тағала бұл дүниеде өзінің әміріне қарсы шыққан, мойынсұнбаған кейбір құлдарын қабір азабымен азаптайды. Әрине, жерге қойылғаннан кейін екі періште, Нәкир және Мүнкір деген періштелер келіп, «Мән Раббук», яғни «Раббың кім», «Пайғамбарың кім», «Кітабың не» деп сұрап жатады. Пайғамбарымыз Мұхаммед жайлы сұрай деген. Сонда имаммен өткен адам періштелерге толыққанды Алла Тағаланың қолдауымен жауап қата деген. Ал кейбіреулері
жауап қата алмай қалады екен. Сол кезде азап періштелері келіп, оны азаптайды екен деп риуаятта келтіріледі. Ол адамның азапталынғанын тек қана адамзат пен жындар ғана білмейді екен, қалған мақлұқат, тіршілік, жаратылыс ол азапты қайғырған дауысты естиді екен. Арнамызға хабарласып отырған көрерменіңіз бар екен, тыңдап отырмыз, сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз? Алло, сәлеметсіздер ма? Жұма мұбарак болсын. Амин. Жаңағы қабір азабын көріп, кішкене денеміз түршігіп, ол дүниені ойлап, кішкене өзімізге кейбір мұсылман екенімізді біліп, кішкене қорқыныш үрейлеп жүрегімізде, осындай бағдарламаны көп берсеңізде, және де бір имамға бір сұрағым бар еді, тақырыпқа сәйкес. Менің 8 айлық бөпем бар, бірақ мен ораза ұстайын деген ниетім бар. Сол адамдарда айтады, ол қабыл болмайды сенің емізулі балаң бар ғой деп. Осы жөнінде кішкене айтып өтсеңіз, мен ораза ұстауыма бола ма, болмай ма, бірақ 8 айлық бөпем бар, емізулімін. Рахмет. Хабарласқаныңыз үшін сізге рахмет. Бұл кісі ең алдымен бала аманат, баланың сау өсуі, ананың салауаттылығына, оның азықтылықты жақсы қоректеніп, балаға сапалы сүт беруінде әрине. Сондықтан ораза айы келген кезде бұл кісі баласын толыққанды емізсін, емізіліп болғаннан кейін баласын өзі шығаратын уақыты болады, оны әрине ананың өзі білет қай уақытта шығару екен. Сосын баласын аманасын шығарып алсын, сосын Рамазан айының оразасын басқа айларда толықтырып беретін болады. Ал жаңа тақырымызға ойыссақ, иә, күнәһар мәселен қандай азап шегеді қабірде? Біреулер айтады, мәселен, енді ел арасында жүрген әңгімелер ғой. Дәл сол кезде егер сауалға дұрыс жауап бермеген жаңағы жанға міндетті түрде арнайы бір тозақ отында өртенеді деген сияқты жаһанданда. Бұл пікір қаншалықты шындыққа жанасады? Бұл ақиқат, бұл шындық. Күнәһар адам қабірде тозақтың отын шегет, әрине күйдірілет, азапталынат. Тозақтың да дәрежелері болады. Қандай мәселе? 7 дәрежесі бар тозақтың. Ең ауыр дәрежелері де бар. Енді адамның күнәсі өте ауыр болатын болса, онда ол адам ең ауыр дәрежелерінде азапталынатын болады. Ең қатты отқа күйдірілет. Оны әрине айта беріп, халықты да көп былай уайымға салынбай, керісінше біз не істеуіміз керек? Аллах тағаланың берген уақытын ғанибет деп білуіміз керек. Аллах тағала адамзатқа берген уақытты біз тиімді пайдалана білуіміз керек. Яғни ол берілген уақытты біз 5 уақыт намазымызды оқуға, жылда бір ақ рет келетін қасиетті Рамазан айын оразамен өткізуге, мүмкіншілігіміз болса садақа, зекет беруге, жағдайымыз келіп жатса, қажылыққа барып, күнәлардан арылып, Аллах тағаланың қонағы болып, ризашылығына кенелуге біз бар күш-жігерімізді жұмсауымыз керек. Жаңа жоғарыда өзіңіз айтып өттіңіз, ажалдың қай уақытта келуімізді білмейміз. Жас айтып келмейді. Ажал есік қағып келмейді. Ажал кенет келеді, кенет алып кетеді. А мынау жас ана кәрі деп таңдамайды. Сондықтан Аллах тағаланың берген уақыты сіздің осы қолыңыздағы сәтіңіз. Сіз оны Аллах тағала жалбарынған күйі өткізетін болсаңыз, онда Аллах тағала сіздің сол бір күнәларыңызды кешіреді, рахымына бөлейді, ризашылығына кенелтеді. Біз осыны дұрыстап түсініп алайық, және жаңағы кейбір ағаларымыз секілді, кейбір бауырларымыз сияқты пенсияға шыққанда оқырмын, ақ жаулықты ана, ақсақалды ата болған кезде оқырмын деген жансақ пікірді қояйық. Өйткені ертең бармыз ба, жоқпыз ба, оны бір Алла білуші. Сондықтан әрбір уақытты менің осы сәтім, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям өзі әр намазын менің осы соңғы намазымда оқиды екен. Тіпті бір хадисінде келтіріледі, оң жағыма сәлем берген кезімде сол жағыма үлгіремін бе әлде үлгермеймін бе, оны да білмеймін дейді екен. Яғни ғайып, бізге білінбейді тағдыр мәселесі, ажалдың қай уақытта келуі белгісіз болғандықтан біз осы мәселені дұрыстап ескеруіміз керек. Иза жа ахадакумул мауту ла йастахируна саатан ва ла йастақдимун. Егер сендерге ажал келетін болса, ол бір сәтке де ерте келмейді, және бір сәтке де кеш келмейді деген екен. Яғни бекітілген уақытына келеді деп Алла тағала білдіреді. Сонда тағы бір мәселені айта кетуді жөн көріп отырмын. Қасиет Құран кәрімде жаңадан жерленген бір мәйіттің сөзін Алла тағала тілге тиек етеді. Ол былай деп айтады екен: "Лаула ахартани иля ажалин қариб фа ассаддақу акум мина салихин". Ей жаратқан ием,
егер маған тағыда аз ғанта бір сәт беріп, қайтадан мұна дүниеге жібергенің де ғой, мен қолымдан келген жақсылықтың барлығын жасайтын едім деп жауап береді деген. Алайда Аллах Тағала берген уақытты қайтып өзгерте алмайды деген. Арнамызға хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тыңдап отырмыз сізді. Сауалыңызды жолдай беріңіз. Сәлеметсіз бе, телефоннан қосыла алмайсың ғой. Тыңдап отырмыз енді, тікелей эфирдесіз. Ау, мен тікелей эфирдемін. Сауалыңызды жолдай беріңізге болады, мархабат. Аха, сауалыңыз. Мен мына иман кісіге қоятын сұрағым бар еді. Осы 740 деген нәрсе бар ма, жоқ па деп сұрайыншы деген едім. Қоя сұрағым одан кейін жаңағы бесен біліп деген нәрсе мүлдем қазір жоқ деп бәрін жоққа шығарып жатыр. Жеті нан дегенді хабарласқаныңыз үшін рахмет. Сау болыңыз. Біздің тақырыбымызға сай емес сұрақ екен біріншіден, екіншіден бұл жауап берейік. Сұрақ қойылғаннан кейін 740 жылы деген біздің шариғатымызда жоқ, алайда дәстүрімізде бар. Бір нәрсені ұмытпайық, дін әрдайым. Қандай да бір үндестік бар ма арасында? Үндестік жалпы ас берілуі марқұмның атынан сауап ретінде берілсе, ол нұр үстіне нұр. Сауап ретінде Алла Тағаланың разылығы үшін осы дастарханнан кімде кім келіп дәм тұзын татып кетсе де, тіпті құрт құмырсқасы келіп қоректенсе де, соның сауабы марқұмға барсын, сол бір марқұмның амал дәптеріне жазылсын деген сөз, ол жетеді, сол ниет жетеді. Ал абырой үшін, мақтаныс үшін, ел жұрттың әңгімесі үшін ол дастархан жайылатын болса, онда оның ешқандай сауабы жоқ. Сондықтан 740 жылы деген ол біздің дәстүрімізде болған. Бұрын ислам діні келгеннен кейін әрине дәстүрмен сабақтасты. Сабақтасқаннан кейін ол мәселені ниеті түзу болса оны құп көрді, яғни өткізуге болады оны марқұмның атынан. Сондай-ақ бұл мәселе біздің қазіргі таңда қоғамымызға сіңіп кетті, сондықтан оған құрметпен қаралады әрине. Жасыратыны жоқ, бүгінгі қоғамда дәл сол қабірдің басына барып зиярат етушілеріне қатар артты, иә? Бұл қаншалықты құптарлық қадам? Оның арнайы бір тәртіп ережесі бола ма? Иә, сұрағыңыз өте орынды. Қабірдің өзінің әдебі бар, зиярат етудің тәртібі бар. Ең басты әдебі ол тазалық, тұла бойыңыздың тазалығы, дәретпен бару, яғни бас киіміңіздің болуы, мынау шариғатқа сай киім үлгісімен келуі, сондай-ақ мынау қабырларды таптамай баспай әрине өзіндік белгіленген жолдармен жүруі, Құран оқитын арнайы орындарды оқып Құран оқып бағышталынуы, сондай-ақ сол қабір зиярат өту барысында ешқандай да бір тал ағаш жаңағы шөптерді жұлмауы, керісінше сол жердегі қоқыстарды тазалап, маңайын тазалап, керек емес заттарды алып осылай құрмет көрсетуі. Біз марқұмдарға кіріп бара жатқан кезде, мазаратқа кіріп жатқан кезде дұға етеміз. Ассаламу алейкум я ахлад дияр минал муминина вал муслимин инна бикум иншааллаху ла лахикун. Яғни осы мазаратқа кірерде жасалынатын дұға марқұмдарға. Яғни Аллах Тағаланың сендерге сәлемі болсын, иншалла бізді уақыт келіп сендерге қосыламыз деген сондай бір мағынада айтылған бір дұға, яғни қайырлық нәрсені тілеп дұға етілу. Осы ережелеріне жатады, тәртібіне жатады. Сондықтан біз оларға, марқұмдарға ең үлкен көмегіміз ол дұға, истиғфар олар үшін, яғни Аллах Тағаладан олардың күнәлері үшін кешірім сұрау, рахымына бөлесін деп біз оларға не істейміз? Дұға етеміз. Әрбір дұғамызда сол марқұмдарды арнайы атап өтеміз. Сондай-ақ мына ең басты мәселе өзіміздің әке шешелеріміз болса, ағайын туыстарымыз, жақын бауырларымызға да барып Құран түсіріп оларға да дұға ету шариғатымыз құптайды. Аға, рахмет. Арнамызға осылай алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Тақырыпқа толығырақ ойысқаныңыз үшін де қымбатты біздің патша көлі көрермен қауым разы болды деген үмітте жоқ емес. Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін біздің Оңтүстік Рабат газеті және Отырар телеарнасының атынан қабыл алғайсыз. Қымбатты көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздағы қонақта қаламыздағы Әлбіл әлмешінің бас имамы Темір Оралбайұлы болды. Арнада қалыңыздар.